Бұл біздің енді практикалық алғашқы сабағымыз. Аты қандай? Сізге негізгі біздің ұсынып жатқан программамыз таңдау. Яғни біз әрқашан бір нәрсені жеткіземіз. Адам кедейлікті де, байлықты да, сәтті өмірді де, яғни жетістікті, сәтсіздікті де, бақытты да, бақытсыздықты өзі таңдайды. Өзі таңдайды. Бірден айтып өтем, осындай кезде адамдар, исі мұсылман адамдар айтады. Тағдыр деген нәрсе бар ғой, тағдырдың алдына түсе алмайсың дейді. Өкінішке орай, тағдырды көп адам дұрыс емес түсінгендіктен, жалпы ол тақырыпқа не то что дұрыс емес түсіну, жөнді кірмегендіктен адамдар мына өмірді айтады ғой, посредственно өмір сүреді. Айналаңызға қараңызшы просто. Өзіңізге қараңыз, басым көпшілік адамдарға қараңыз, масса халыққа қараңыз. Адамдар бір рет сабақта болдым Сайдмурод Давлатовтың. Сол кезде мынандай сұрақ қойды ол кісі. Как думаешь, люди живут так, как они хотят, или так, как у них получается, дейді. Живут, как они хотят, или как у них получается? Жауап біреу. То есть, они живут так, как у них получается. Яғни, олар, менде мына көлік болса, мына үй болса, мынандай қаражат болса деп қалайды, бірақ по факты өмір сүрген кезде қолдарынан келгенше барлығы. Неге олай болады? Өйткені ол адамдар дейді, мына таңдауын жасай алмағандар. Яғни, сәтті өмірді таңдай алмағандар. Неге? Өйткені тағдыр мәселесінде компетенция жоқ. Яғни, олар ойлады, ой, бұл басқа жазылды, жазған көреміз деген секілді. Басқа жазған көреміз деген бұл осы тақырыптың аясында жөнді білім болмаса, үлкен қателіктерге алып келеді. Өмір айтқан кезде босқа кетіп қалуы мүмкін. Енді бірден біз айтып жатырмыз, кедейлікті де өзіңіз таңдайды екенсіз. Жақсы. Байлықты да өзіңіз таңдайды екенсіз. Тағдыр қайда қалды сонда? Осы тақырыпты ашып, бірден возражениеміз жабайық. Қараңыздар. Тағдыр жазылды деген нәрсе ол хақ, ол ақиқат. Ешкім жоққа шығармайды. Бұл иманның кәдімгі бір тармағы. Бұл нәрсеге сенбесең, иманың кәміл емес, иман келтірген есептелмейсің. Алайда, біз мына нәрсені ұққанымыз жөн. Мысал келтірейік. Аллах тағала кез келген мысалдан жоғары, бірақ мысал келтірейік. Айталық, сіз актерсыз, басты кейіпкерсіз, мен режиссермын. Мен сценарист, режиссер, яғни бүкіл процесс қалай өтеді. Біз қандай сізбен бірге мысалға кино түсірейін деп жатырмыз, мен жауап беремін оған. Айталық, сіз келесіз, мен сізге айтамын. Мысалыға, бәке, сәке, тәке, мен сізге мына сценарийді көрсетемін. Сценарий бойынша сіз мынандай адамның рөлін ойнайсыз. Мынандай сөздерді айтасыз, мынандай сөздерді айтпайсыз. Мынандай әрекет жасайсыз, мынандай әрекет жасамайсыз деген секілді мен сізге дайын сценарий беремін, сізде таңдау жоқ та мүлдем. Осылай болады. Сен сөйтіп жасайсың деп мен мысалға сөйтіп бұйырамын. Жарайды, процесс басталады, съемка басталады. Сіз менің айтылған бәрін бірге бір орындайсыз. Көп адам өзінің тағдырын сөйтіп ойлайды. Яғни Аллах тағала бекітіп тастаған. Міне, сен былай өмір сүресің, сен мынанша табасың, сен бақытты я бақытсыз осылай боласың, бұл осылай, міне, жазылып тастаған, мен ешқандай еркім жоқ деп ойлайды. Тағдыр осылай жазылды деп ойлайды. Ал енді қараңыз, мен сізге айтайын. Бағанағы тақырыпқа қайтып келейік. Режиссер және де актер. Мен сізден сұраймын, мысалы, бәке, тәке, сәке. Сіз, допустим, қандай сөздер айтасыз бұл сериалда? Сценарий бойынша. Айтыңызшы маған деймін, сізден мен сұраймын, алдын ала. Сіз айтасыз, мен андай сөздер айтамын дейсіз. Жақсы, мен түртіп алдым өзіме. Сіз қандай әрекеттер жасайсыз деп сұраймын. Сіз айтасыз, мен мынаны жасаймын, мынаны жасаймын, мынаны жасаймын. Ал мынаны жасамаймын дейді. Жарайды, мен біліп алдым да жазып алдым. Яғни, мен алдын ала сіздің не істейтініңізді білемін. Сіз өзіңіз таңдайсыз да, причем оны. Мен мынаны айтам, айтпаймын, бүйтем, сөйтем. Алдын ала айттыңыз маған. Мен сол нәрсені алдын ала білу арқылы жазып қоямын. Жазып қоямын. Таңдауды кім жасап жатыр? Мынаны айту, айтпау, жету, жетпеу, жасау, жасамау. Сіз айтып жатсыз. Мен бірақ оның барлығын жазып алдым, алдын ала білу арқылы. Енді қайталап айтамын, Аллах тағала кез келген мысалдан жоғары, бірақ ғалымдарымыз түсіндіреді, тағдыр міне осылай жазылады дейді. Аллах тағала жазды дегеніміз бұйырып тастаған жоқ. Сен қаласаң да, қаламасаң да кедей боласың, қаласаң да, қаламасаң да осылай өмір сүресің, бақытсыз боласың, сосын тозаққа кіресің, ертең былай бүйтесің деген секілді. Жоқ дейді. Аллах тағала шексіз ілім иесі. Алдын ала құлы не нәрсені таңдайды, не нәрсені таңдамайды. Қай нәрсені дұрыс жасайды, қай нәрсені бұрыс біледі де, алдын ала біледі. Біздің қалауымызды, біздің таңдауымызды. Және соны жазып қояды. Соны бекітіп қояды. Тағдыр жазылды дегеніміз сол. Иә, ішінде кейбір тақырыптар бар. Біз қатты ол жаққа кірмей қояйық.
бірақ базовый білу керек дүниелер бар. Адам баласының жалпы басына жазылған кейбір дүниелер болады. Жалпы басына жазылған. Міндетті түрде орын алатын. Бірақ негізгі дүниелерді адам өзінің ақылын, мына иманын, сол нәрселерді іске қосу арқылы өзі таңдап алады. Тағдыр міне осылай жазылады. Қарапайым тілмен қысқаша түсіндіретін болса. Демек, адамда таңдау еркі бар ма екен? Бар екен. Адамда таңдау еркі болмаса, сұрақ онда сіздерге. Таңдау еркі болмаса, тозақ және де жәннат деген нәрсе әділ болатын беді? Қараңызшы, тозақ және жәннат. Яғни, жазамен мына жаққа түседі, оның жақсылықтың қарымын алып, ол жәннатқа кіреді деген секілді дүние бар. Адамда таңдау болмаса, ол екеуі әділетті болатын беді? Жоқ. Аллах тағала әділ. Адамға жәннат және тозақ деген екі дүние күтіп тұрғаннан кейін екеуінің біреусі. Адамға жауапкершілік берілген, таңдау еркі берілген. Сіз өзіңіз таңдайсыз. Сондықтан қысқаша айтатын болсақ, адам баласы байлықты да кедейлікті де өзінің өмірде алатын нәтижелерін негізгі бөлімін. Ертеңгі күні сұралатын дүниелер бар ғой. Денсаулығы, бала шағасы, тапқан табысы, сол дүниелерде. Ол өзі таңдауын жасайды екен. Ал енді таңдауды жасайды делік. Жақсы түсіндік. Таңдау бірақ ол қалай жүреді? Мен қалай отырып, Алла тағала, міне мен байлық таңдадым, аумин деп, сөйтіп таңдала ма? Или қалай жүреді? Көп адам осы жерде білімі болмағандан кейін таңдауын жасай алмайды, өмірлерін бос өткізеді, жетіспеушіліктен жетіспеушілік, сөйтіп өмірі өтеді де кетеді. Егер де сіз осы тақырыпты түсініп, ары қарай тек қана байлықты, жаңағындай жетістікке толы өмірді, жақсы нәтижелерді, сәтті өмірді, бақытты ғұмырды таңдағыңыз келсе, келесі сабақтарды ары қарай көріңіз және айтылған нәрсені қорытыңыз.